Ассалаумағалейкум, ардақты ағайын, эфирде бірінші қарағанды телеарнасының ақпараттар қызметі, студияда Қайрат Айдашев. Бүгінгі жаңалықтарымыздан көретіндеріміз. Қарағандыдағы Осакаров ауданының халқы қақаған аязда жылусыз отыратын түрі бар. Молодежный ауылының халқы көп қабатты үйде тұрғанымен орталық жылу жүйесіне жылдан бері қосыла алмай келеді. Серік Ахметов ісіне қатысты тағы бір айыпталушы темір торға тоқтылды. Қарағандының бұрынғы әкімінің орынбасары Айдар Телгарин қылмыстық істе зардап шегуші ретінде танылған Смирнованы итеріп балағаттаған. Кремний зауытының қуат артуда, металлургиялық кремний дайындайтын өндіріс ошағында кен балқытатын нөмірі екінші пеш іске қосылды. Қарағандыдағы Осакаров ауданының халқы қақаған аязда жылусыз отыратын түрі бар. Молодежный ауылының халқы көп қабатты үйде тұрғанымен орталық жылу жүйесіне жылдан бері қосыла алмай келеді. Өйткені бір көшедегі 5 бірдей үйді ыстықпен қарқылуға қаржы қарастырылмайды дейді. Қарағанды шенеуніктерінің жылу маусымына дайынбыз деп сүйіншілеп есеп бергендері кеше ғана еді, бірақ Молодежный ауылының халқы биыл қысты аңыраған үйлерінде қарсы аламыз ба деп үрейленіп отыр. Өйткені сөздерінше ауылдағы жылуға дайындық жұмыстары 5 үйді 3 жылдан бері айналып өтеді екен. 2012 жылдан бастап жылу жоқ, үйлер жанып жатыр. Көбіне былтыр 2 үй жанып кетті. Вот үлкен кісілер, 70-тен асқан кісілер, 85 кешкен келген кісілер бар. Білесіз бе, көмір деген шығару керек. Если біз ол где-то 90 мың төлейміз КамАЗ, вот. Елді мекендегі орталық жылу жүйесіне қосыла алмай жүрген Абай көшесін әкімдік кезінде өз балансын алмаған, кесірінен бюджеттен ақша бөлінбей құбырлар қараусыз қалыпты. Қазір 70-ке жуық отбасы үйлерін қолдан жасалған пешпен жылытады. Кейбір баспаналарда тіпті пешпен қатар газ баллондарда орнатылған. Онсыз да жылуға жармаған халық бір күні жарылыс болып жазым боламыз ба деп қорқады. Очень опасно. Здесь находится газовый баллон. Мне приходится закрывать тряпками, потому что пыль вся летит и на этот, и на продукты, и на все. Представьте. Мен жұмыстан келем, пеш жағылмайды, сол осы пешпен алсам кешке дейін. Сол үйдің бәрі, семьяның бәрі осы пештің несінен, центральный отопление жоқ, болат дейсің, центральный отопление қашан деп. Кетті соң балаларды алып. Ал жергілікті билік өкілдері әкімдіктің қарамағында 7 шақырымнан асқан жылу жүйесі бар екенін айтады. Сөздерінше биыл ақша тек соларды жөндеуге ғана бөлініпті. Молодежный кенті бойынша ағымды жұмысқа ғана қаражат бөлінді. Ал жаңа үйлер тарту бойынша жылу трассаларына қаражат бөлінбеген. Молодежный ауылының шырылдаған жұртшылығы жылуды биыл да көрмейтінін әкімшілік ашық айтып отыр. Өйткені қаржы тапқанның өзінде орталық жылу жүйесіне қосылуға кемінде 2-3 ай кетеді екен. Сондықтан халықтың әзірге қорадан көмір тасудан өзге амалдары болмай тұр. Мейрамгүл Салқынбаева, Жасұлан Мақұлбеков, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Серік Ахметов ісіне қатысты тағы бір айыпталушы темір торға тоқтылды. Қарағандының бұрынғы әкімінің орынбасары Айдар Телгарин қылмыстық істе зардап шегуші ретінде танылған Смирнованы итеріп балағаттаған. Бұған дейін үй қамауында болған Айдар Телгаринге қатысты бұлтартпау шарасы дәл сот залында өзгерді. Куәгер Смирноваға қоқан-лоқы көрсеткені үшін бұрынғы әкім орынбасарының қолына кісен салынып темір торға қамауға алынды. Бүгін Серік Ахметовке қатысты сот отырысында тергеу тобының жетекшісінен жауап алынды. Ал темір тордың аржағында отырған Ернар Дәрібеков прокурорлар алқасын өзгертуді сұрады. Бірақ судья Исламхан Есенбаев екі өтініштің біреуін ғана қанағаттандырды. Транспорттық логистикалық кешенді заңсыз тұрғызуға тапсырма берді деп күдіктелген Айдар Телгаринге қолданған бұлтартпау шарасының уақыты қашан аяқталатыны әзірге белгісіз. Кремний зауытының қуат артуда. Металлургиялық кремний дайындайтын өндіріс ошағында кен балқытатын нөмір екінші пеш іске қосылды. Нәтижесінде жаңадан 67 жұмыс орны ашылмақ. Облыс әкімі қайта жанданған кәсіпорынның тыныс тіршілігімен танысып қайтты. 4 жыл туралап жұмысшыларын жалақысыз қалдырған Силисиум Қазақстан зауытын Дағдарыстан Бәйтерек ұлттық басқарушы холдинг алып шыққан болатын. Былтыр ғана нөмірі бірінші пеші іске қосылып, бойына қан жүгірген еді. Жылына 12 тонна өнім шығаратын кәсіпорын биыл тағы бір пешіне жан бітірді.
Металлургиялық кремний шығаратын зауыт неміс технологиясы бойынша 98% таза өнім ұсынады. Қалдықтары да жоқ. Дәл осы екінші пештің қосылуынан кейін кәсіпорынның қуаттылығы 25 мың тоннаға артады деп сендіреді. Жалақысы тұрақты қызметкерлер, отандық өнімнің сапасы жоғары болады деп отыр. Болашақта екі есе көп береміз мысалға металды. Ол деген сөз уже оборот, ақшаның айналымы көбейеді. Экономикаға да, біздің жұмысшыларға да. Мұндай завод көп емес қой, Қазақстанда мысалы біреу-екеу ғана жаңа завод. ТМД елдерінде теңдесі жоқ бірегей кәсіпорын өнімдерін ақш жапония және европа елдеріне жөнелтіп отырады 67 жаңа жұмыс орны ашылу жоспарлануда бұдан басқа 343 жұмыскері бар бұл өте үлкен жетістік деп айтуға болады өйткені осында тек қана мына біздің жерлестеріміз жұмыс істеп мезгілінде жалақысын алатын болады оның үстінен біздің мына өндірісіміздің өнімі де көбейетін болып отыр сол сондықтан осы заводтың ұжымына шын жүректен біз әрине құттықтай отырып тек қана осындай жаңа табыс тілегіміз келеді зауыттағы екінші пеш индустрияландыру картасы аясында жүзеге асырылған оған 665 миллион теңге қаржы жұмсалыпты басшылық енді шетелге экспорттау қуаттылығын арттыруды жоспарлап отыр Гүлезе Мерханқызы Олжас Ғаббасов Арман Нартаев бірінші Қарағанды телеарнасы Қаламыздағы емханаларда ақпан айынан бастап науқастарды қабылдауға байланысты өзгеріс енгізілген. Тексерушілер дәрігерлерге қаралу үшін алдын ала интернет немесе терминал арқылы жазыла алады. Мұны іске асырғандардың қатарында қаламыздағы нөмірі 3-ші емханада бар. Облыс әкімі аталған медициналық орталықта болып, бұл жаңашылдыққа өз бағасын берді. Вот наш сайт поликлиник, вы можете записаться на прием, вызвать врача на дом, перезвонить, если вы еще есть заказ рецепта. Нұрмұхамбет Қанапиялының кезектегі сапары емханадағы амбулаторлық қызметпен танысуға бағытталған. Аурухана басшылығы ақпанда енгізілген кешенді медициналық ақпараттық жүйемен таныстырды. Жаңа құрылым көмегімен аталмыш ем орында қаралатын науқастар терминал арқылы алдын ала жазылып, әуресіз белгіленген уақытта қарала алады. Бұрынғы жағдайларда емханаға дәрігерге жазылу үшін адамдар не телефонмен хабарласып, немесе өзі аяғымен келіп жазылу керек болатын. Қазіргі жағдайда телефон арқылы және ғаламтор торабы арқылы жазылу мүмкіндігі туды осы ақпараттық жүйе арқасында. Шолпан Құдайберген қызының айтуынша, бұл дәрігерлердің жұмыс мерзімін қысқартып, қағаз бастылықтан арылтады дейді. Аймақ басшысы одан әрі ем алу орындағы техникалық жабдықтармен танысып, олардың жұмыс қарқынын бақылап көрді. Техника сапасына баса мән берген аймақ басшысы тұрғындарға тиісті ем-дом жасауларын тапсырды. Жаңа мүмкіншіліктер туғызатын жүйе қызмет сапасын арттырып, ақ халаттылардың ісін жеңілдетпек. Нұрлат Қонысбай Жасұлы Мақұлбеков, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал аймағымыздағы ынтымақ су қоймасының жағасынан адамның жарты аяғы табылған. Кесілген адам жамбасын балық аулауға барған балықшы тапқан. Сол мезетте полицейлерді шақырған тұрғын шошып қалғанын айтады, ал ішкі істер департаментінің қызметкерлері адам мүшесін сараптамаға жіберіпті. Қазір алдын ала қылмыстық іс қозғалды. Аталған факт сотқа дейінгі тергеудің бірыңғай тізімдемесіне тіркелді. Қажетті сараптамалары жұмыстары жасалып, қазіргі уақытта тергеу жұмыстары жалғасуда. Спонсор показа Galaxy Group. Производитель продукции торговых марок Алюгал, Галвин, Херкюль. Галвин. Оконные системы А-класса. Долговечность 60 лет. Галвин. Морозостойкий, надежный, прочный. Для тех, кто ценит качество. Вакцинация против инфекционных заболеваний – очень необходимое дело. Проведение вакцинации сохраняет здоровье молодых, особенно детей. Очень важно помнить родителям, что необходимо проводить профилактические прививки. Бояться этого не нужно. А если даже в легкой форме заболевает, то осложнений, опасных для жизни, никогда не бывает. Строго обязательно проводить профилактические прививки для того, чтобы не было проблем со здоровьем нашего начинающего жить поколения.
пройти обязательную необходимую вакцинацию. Вопросов буду не буду, не должно быть. Вот советская система вакцинации, мы же все выросли в этом, мы все получили прививки, она самая действенная, самая результативная. И надо не бояться и обязательно защитить детей. Вы не имеете права подвергать своих детей такой опасности. Ұсақ қылмыстарға нөлдік төзімділікті қалыптастыру қажет. Мемлекет басшысы Қазақстан халқына арнаған өз жолдауында қоғамда тәртіп бұзушылыққа төзбеушілік ахуалын қалыптастыру қажет екенін айтқан болатын. Сондықтан құқық бұзушылықтың алдын алу ішкі істер органдарының негізгі міндеттерінің бірі болып табылады. Билік өкілдерімен бірлесе жүргізілген жұмыс нәтижесі ұсақ қылмысты 40%-ға дейін азайтқан. Нөлдік төзімділіктің негізгі мақсаты қоғамды белсендіру болып табылады. Бұл еліміздің әр азаматы кез келген құқық бұзушылыққа жайбарақат қарамауы керек деген ұғым. Яғни тәртіп бұзушылықтың алдын алу тек ішкі істер қызметкерлері мен әкімшілік полиция мамандарының ғана жұмысы емес, ол қоғам болып күресетін жайт, дейді тәртіп сақшылары. Нөлдік төзімділік жұмысы бізде жол көлік оқиғаларының алдын алумен де тығыз байланысты. Мәселен, осындай оқыс оқиғалардың алдын алу үшін және оның салдары адамдарға зиян келтірмеу үшін біз бірнеше ақпараттық роликтер шығардық. Оларды қаламыздағы ірі сауда орындарының жанындағы жарнамалық билбордтардың орнына ілдік. Жол қауіпсіздігінің алдын алу және жол жүру ережелерінің бұзылмауын қадағалау үшін Ішкі істер министрлігі мен Қарағанды облыстық Ішкі істер департаменті бірлесе жұмыстар жасады. Жоспарға кірген жұмыстардың арасында түрлі кешендік шаралар да бар. Мәселен, оқу орындарында құқықтық тақырыптарға арналған лекциялар мен әңгімелесулер ұйымдастырылады. Сондай-ақ учаскелік инспекторлар жергілікті тұрғындарға барлық сақтық шараларын қолдану туралы ақпараттық буклеттер таратады. Айта кету керек, бүгінде 150 үйдің ауласында видеокамера орнатылған. Болашақта олардың саны артады деп күтілуде. Қаланың әрбір тұрғыны, әрбір адамы қоршаған ортаның өздері тұратын жерлер екенін сезінулері қажет. Егер де тұрғындар өздері өмір сүріп отырған аулаларына, орталарына жақсы көзқараспен қараса, мәселен, әр сенбі сайын тазалық ұйымдастырса, бұл да біз үшін үлкен көмек әрі үлкен жетістік болар еді. Ал тәртіп сақшылары жергілікті билік өкілдерімен бірлесе отырып, қаланың гүлденіп абаттануына жергілікті тұрғындарды да тартатын болады. Әрі қоғамда ұсақ тәртіп бұзушылықтың қалыптасуына жол бермейміз, дейді полиция қызметкерлері. Меруерт Балкиева, Олжас Ғаббасов, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Тек индустрияландыру картасы ғана емес, бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасы аясында да кәсібін дөңгелетіп отырғандар өз жұмыстарымен таныстырды. Мысалы, Старая Мельница қонақ үй кешенінде бұрын 10 бөлме ғана болса, оның саны 37-ге өскен. Екі хаус іске қосылып, 22 жаңа жұмыс орны ашылған. Басшылық үкімет берген субсидияға жаңа жиһаз алып, келушілердің көңілінен шығып жатқанын айтады. Қонақ үйді жаңартып, жөндеу жұмыстарын жүргізіп, тұрақты клиенттер саны артыпты. Бұрын біз төсек жабдықтарын қолмен үтіктейтінбіз. Үкіметтен бөлінген қаржыға арнайы үтік сатып алдық. Бұл электр қуатын да уақытты да үнемдейді. Келушілер қатары көбейген соң жұмысшыларға төленетін жалақы да тұрақталды. Ұлттық ұланның қаламыздағы 54-51 әскери бөлімі құрылған атаулы күнін тойлап өтті. Салтанатты шараға бөлім ардагерлері, басшылары, офицерлер мен қатардағы жауынгерлер қатысты. Толығырақ тілші материалында. Ішкі істер министрлігінің ішкі әскеріне қарасты бөлімнің құрылу күніне нөмірі 77-ші мектепте биыл ғана жасақталған кадет сыныбының оқушылары да келді. Олардың ішінде Бегарыс Шарапиден де бар. 10 жасар бала әскери өмірге қызығамын дейді. Бүгінгі шарада ол отан қорғаушылармен емен жарқын танысып, олардың бөліміне саяхат жасады. Жалынды жасалып, өзінің арманын да жасырмады. Өзім жақсы сезініп отырмын. Осы барлық сыныптастарым келді. Менің арманым армияға түсу, капитан болу, барлық басқармашылықты басқару. Аталған кадет сыныбында 24 бала тәлім алады, ал оларды бақылауға алған осы әскери бөлімнің бүркіт арнайы жасағы. Ұйымдастырушылар жас отан қорғаушыларды бөлім тынысымен таныстыру үшін алып келіп отырған көрінеді. Бүгін біздің әскери бөлімнің құрылғанына 49 жыл толып отыр. Айтулы мерекеге мектепте жасақталған кадет сыныбын қатыстырып отырмыз. Оларға әскери тәлім беріп, патриоттық сезімге баулу біздің мақсатымыз.
Салтанатты шара аясында елеулі еңбек еткен офицерлер мен сержанттарға алғыс хаттар мен медальдар табысталды. Шара барысында өнерпаздар өз өнерлерін ортаға салды. Әдеттегідей, қорғаныстағылардың қарқынды еңбегін насихаттайтын, ел бейбітшілігіне үндейтін, рухын көтеретін әндер де орындалды. Әскери бөлім Қазақстанда ұшақ әскери бөлім болатын мына. Специальный материалдың части артылып айтылады. Мына Алматыда, Шымкентте, Қарағандыда. Неге десеңіз, Қарағанды бұрынғы біздің жұмыскер не қала ғой. Бұл әскери бөлімнің өзі ерекше ғой. Бүгінгі оперативный ұлттық ұланға атметті, бұрынғы өзінің қойған алдындағы сұлтан жұмыстар қалада. Тәртіп сақтаушы сол. Орталық өңірлік қолбасшылығының құрамындағы әскери бөлім 1966 жылы құрылған. Негізгі жауынгерлік міндет қоғамдық тәртіп пен қауіпсіздікті қамтамасыз ету. Бүгінгі күні жеке құрамдар еліміздегі маңызды шаралардың қауіпсіздігін күзетеді. Нұрлат Қонысбай, Жасұлан Мақұлбеков, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қаламыздағы бірқатар аудандарда абаттандыру жұмыстары жүргізілген. Енді бүгін аулалардағы ойын алаңдары тұрғындардың игілігіне беріліп отыр. Көшелердегі көркем көріністі арнамыздың тілшілері таспаға түсіріп қайтты. Абаттандыру жұмыстары жүргізілген алаң қайдың бірі Бұқар Жырау көшесіндегі 31-ші үйдің ауласы. Мұндағы жаңаша көрініске ие болған алаңның ашылғанына тұрғындар қуанышты. Бұл үйде тұратын жандардың бірі Анатолий Степаненко. Ол 40 жылға жуық осы ауданның тұрғынына айналған. Анатолий өзінің достарымен шүйіркелесуге таптырмайтын алаң қайдың көшеге ерекше реңк беріп тұрғанын айтады. Бұл жерден бұрын балаларды мүлдем көрмейтінмін. Осы алаң қай ашылғаннан кейін мұнда балалар көп келеді, улап-шулап ойнап жүреді. Олардың ойыны мына біз үшін үлкен қуаныш сыйлайды. Бүгінде абаттандыру бағдарламасына орай қаламызда 5 үйдің ауласына тиісті жұмыстар жүргізілген. Олар тұрғын үй коммуналдық шаруашылықты жетілдіру бағдарламасынан өтіп, жөндеу жұмыстары жүргізілген үйлерден таңдап алынған. Біз тиісті қызмет ұсынушы мамандармен келісім шарт жасастық. Олар таңдалып алынған үйлерге толыққанды жөндеу жұмыстарын жүргізді. Сонымен қатар үйлердің ауласын абаттандырдық. Аулалардағы абаттандыру жұмыстарына жаңа асфальттың құрылысы, көлік жолдарына бөгет қойылған ойын алаңдары тал отырғызу кірген. Келер жылы 5 көшенің ауласына жөндеу жұмыстары жүргізілмек. Нұрлат Қонысбай, Исламбек Оспан, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Халықаралық қарттар күніне орай Қарағанды облыстық орман шаруашылығы ардагерлерді марапаттап мерекелік шара ұйымдастырды. Мекеме қызметкерлері қарттарға орман шаруашылығының бүгінгі күнге дейін жеткен жетістіктерімен таныстырды. Күні бойы өткізілетін мерекеде ардагерлер шаруашылықтың кешенді орман алқабын араламақ. Орман және жануарлар әлемін қорғау орман шаруашылығы коммуналды мемлекеттік мекемесі қарттар мерекесін жылда атап өтеді. Ардагерлерді салтанатты түрде қарсы алған мекеме басшылары шаруашылықтың бүгінгі таңда қолданатын заманауи техникалармен таныстырды. Одан кейін қариялар аталмыш мекеменің көрмеде тұрған экспонаттарын барып көрді. Салтанатты түрде ардагерлерімізді қарсы алу қызыл кілем үстінде арналып біздің мекеменің алдында жайылған. Одан кейін осы екіншіміз осы салтанатты ашылуымен сәйкес осы мекеменің бүгінгі күнге жеткен табыстарымен таныстыру. Сол бойынша экскурсия аздап өткізу болды. Орман шаруашылығы мекемесінің өсіп өркендеуіне үлес қосқан азаматтар бүгінде құрметті демалыста. Осы қариялардың арқасында өңірімізде жасыл алқаптың үлесі артты. Аймағымызды абаттандыруда ең қауіптісі тілсіз жау, өрттен сақтану. Ол үшін заманауи техникамен бірге қариялардың мол тәжірибесін тиімді пайдалану қажет дейді мекеме басшылары. Шара аясында ардагерлер бағалы сыйлықтармен марапатталып орманда алқапқа саяхат жасады. Мы стараемся продолжить начатое вами дело и более того приумножить накопленный опыт работы в сельском хозяйстве. Орман шаруашылығының басшылығы мен ұжымы біздерге мерекелік шара ұйымдастырып, аймағымыздағы орманды сақтау, өсіру жолдарын көрсетуде. Мен заманауи үлгідегі техникалармен жасап жатқан ерен еңбектеріңізді көріп қуанып отырмын. Орман шаруашылығы мекемесінде 117 қызметкер еңбек етеді. Олар аймағымыздағы жасыл алқаптың қауіпсіздігін қамтамасыз етумен қатар ағаш отырғызумен де айналысады. Ағымдағы жылы 300 мың гектар жерге 1 миллионнан астам көшет отырғызылған. Жаңабек Нарф, Исламбек Оспан, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Елдігіміз бен тәуелсіздігімізді танытатын ұлы мерекелерді облыстық ішкі істер департаменті қызметкерлері де атап өтті. Теміртау қаласының мәдениет сарайында ұйымдастырылған шарада полиция подполковнигі Жанатай Сембековке ішкі істер департаментінің 2015 жылғы алтын дауыс номинациясы табысталды.
Жылған көрірмен қауымға ішкестер ансамбль құрамы түрлі әндерді тарту етіп, көпшілік көңілінен шықты сондаяқ. Отан қорғаушылар республикалық конкурсының облыстық деңгейдегі жеңімпаздары марапатталып, бағалы сыйлықтар табыс етілді. Қазақстан қауымдығының 550 жылдығына байланысты ассамблеяның 20 жылдық тойына, конституцияның 20 жылдық тойына әр мемлекетімізде, әр қазақ жерінде үлкен мерейлі мерекелер өтіп отыр ғой. Полиция қызметкерлері қауіпсіздік пен қылмыс ашу ғана емес, осындай қолдарынан көп концерттік шығармашылық, творчестволық еңбектерін көресіздер. Бүгінгі күннің түйткілді өзекті мәселелері осындай болды. Аман сау болыңыздар.